Шардара аудандық психологиялық педагогикалық түзету кабинетінің ұйымдастыруымен балалардың мерекелік көңіл күйін көтеру мақсатында салтанатты іс-шара ұйымдастырылды. Шараға аудан басшылары мен аудан имамы және мүгедектер қоғамының төрағасы келіп, жас бүлдіршіндерге арнайы сыйлықтар тарту етті. Әр атана дүниеге келген жас нәрестеден үлкен үміт күтеді. Болашақта елін, жерін қорғайтын, елдігімізді, егемендігімізді сақтайтын, ата салт ізгі дәстүрімізді ардақтайтын, еліміздің мәртебесін асқақтата беретін ұрпақ өсіруді мұрат етеді. Балалар қорғау күніне орай біз Шардара аудандық перзентханасына келіп, аудандағы босанып жатқан әйелдерді құттықтау мақсатында, қорлық зомбылықтан сақтау мақсатында, оларға барынша бар үлесімізді қосу мақсатында бүгін мынау үлкен даталы мереке, іс-шара сол мерекемен құттықтауға біз бүгін барлық мекеме жиналып келіп отқан жағдайымыз бар. Шардара аудандық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі және аудандық медицина басшыларының ұйымдастыруымен алғашқы күнде босанған аналарға туу туралы куәлік салтанатты түрде табыс етілді. Жас нәрестелердің алғашқы несібелеріне кәделі сыйлықтар берілді. Іс-шарада фотоконкурс ұйымдастырылып, 20-ға жуық мүгедек балаларға арналған әлеуметтік себеттер тапсырылды. Балалар күніне дастархан жайып балаларға концерт беріп жатыр. Оған да рахмет ұстаздарға осы жердегі. Осы ұстаздардың арқасында осындағы неше бір балашаға, балдар қыздар өз несіне жетіп, сөйлеп, жақсы нәтиже алып жатыр. Жалпы аудан бойынша биылғы 5 айда 715 бала дүниеге келген. Қазақ елінің демократиялық саясатын оңды іске асыруда ауданның үлесі сүбелі екен жергілікті басшылар баса айтты. Ағарке Анарбек, Нұрлан Әлімбаев, Садыр Абдуманап, оңтүстік ақпарат.